сәлеметсіңдер ме, 4-ші сынып оқушылары? Математика пәні 149-ші сабақ, құрама есептер. Есептерге талдау жасайсың және шығарасың. Бірінші тапсырмаға назар аударайық. Есепті шығар. Ғаршайлаққа 2 жаңа электр желісі жүргізілді. Бір желінің ұзындығы 48 километр, екіншісі 2 есе кем сым жұмсалды. Егер бір сымның массасы 159 килограмм болса, онда жұмсалған барлық сымның массасы қаншаға тең? Ендеше балалар орнымызда отырып есепті шығарып көрейік. Барлық сымның массасы қанша тонна және килограммға тең екенін. Бірінші есепті шығару үшін 48-ді 2-ге бөлеміз, яғни 2 есе кем сым 24 километр. Енді балалар 48-ге 24-ті қосамыз, 72 километр. 72-ні 159-ға көбейтеміз, 11448 килограмм. Енді балалар барлық сымның массасы 11 тонна 448 килограмм екен. Екінші тапсырмаға назар аударайық. Зауыт жылына зымыран құрастыруға қажетті 16326 бөлшек дайындайды. Олардың 6-дан 1 бөлігі болаттан, 2725-і темірден, қалғаны алюминен жасалады. Зауыт жылына неше алюмин бөлшек шығарады? Бірінші балалар, біз табуымыз керек. Нені? Яғни балалар, бұл жерде белгісіз 6-дан 1 бөлігі жаңа болаттан дейді. Ендеше 16326-ны бөлеміз 6-ға. Болады 2721 болат. Енді балалар, келесі 16326-ны азайтамыз 2721 мен 2725-тің қосындысына. 10880 алюмин бөлшек шығарады екен. Жауабы, зауыт жылына 10880 алюмин бөлшегін шығарады. Екінші тапсырманың әсі балалар, есепті шығар есептерді. Зауытта 425 жұмысшының әрқайсы күніне 236 бөлшек жасайды. Оның 25-тен 1 бөлігі авиотехниканы жөндеуге, ал қалған бөлшектің жартысы жаңа техника дайындауға жіберіледі. Неше бөлшек жаңа техника дайындауға жіберіледі? Балалар, есепті мен сіздерге ауызша түсіндіріп кетемін. Өзіміз отырып орнымызда жазбаша шығарамыз есепті. Ендеше бірінші біз барлығын табу алуымыз қажет. Ол үшін 425-ті көбейтеміз 236-ға. 425 пен 236-ның көбейтіндісі 100300 бөлшек. Ол бізде барлығы. Енді балалар, 25-тен 1 бөлігін табу үшін 100300-ді 25-ке бөлеміз, көбейтеміз бірге. Яғни ол бізде авиатехника жөндеуге кететін бөлшектің саны, ол 4012. Енді балалар, біз 100300, яғни барлығынан жаңағы авиатехникаға кететінді азайтып тастаймыз, ол 4012-ні азайтамыз. Яғни 100300-ден 4012-ні азайтсақ 96288, ол бізде қалғаны. Енді балалар, сол қалғанын біз 2-ге бөлеміз, яғни 96288-ді бөлеміз 2-ге, 48144. Яғни жауабы 48144 бөлшек жаңа техника дайындауға жіберіледі. Балалар, есеп сендерге түсінікті болса, орнымызда отырып есепті өзіміз жазып аламыз. Үшінші тапсырмаға назар аударайық. Есепті әр түрлі тәсілмен шығар. Жас ғарышкер үйірмесінің кіші тобына 45 оқушы, ал ересектер тобына 27 оқушы бар. Бұйым жасау үшін әр қайсына 4 метрден сым берілетін болса, барлығы қанша метр сым сатып алу керек? Бұл есепті балалар, екі тәсілмен шығарамыз. Барлығы қанша метр сатып алу керектігін табуымыз қажет. Ендеше балалар, орнымызда отырып өзіміз шығарайық.
бірге отырып тексереміз. Балалар, есепті шығарып болсақ, тексере қояйық. Бірінші тәсіл 45 қосылған 27 тең 72, 72 көбейтілген 4 тең 288. Өрнек түрінде 45 қосылған 27 көбейтілген 4 тең 288. Екінші тәсіл 45-ті 4-ке көбейтеміз 180, 27-ні көбейтеміз 4-ке 108, 180 мен 108-ді қосамыз 288. Жауабы барлығы 288 метр сым сатып алу керек. Балалар, 9-ші тапсырмаға назар аударайық. Есепті шығар. Көк, қызыл және жасыл стакандарға карандаш, фломастер және қалам салынған. Көк стакандағы қалам емес, карандаш та емес. Ендеше ол жерде не бар екен балалар? Фломастер, дұрыс айтасыңдар. Егер жасыл стаканда қалам жоқ болса, онда қандай стакандарға салынған карандаш ше, кестені толтыр. Ендеше балалар, көк стаканда бізде не бар екен? Дұрыс айтасыңдар, фломастер бар екен. Қызыл стаканда қалам бар екен. Жасыл стаканда карандаш бар екен. Жарайсыңдар балалар. 10-шы тапсырмаға назар аударайық. Есепті шығар. Балалар, ай бетінде жүретін аппараттың екі моделін жинады. Біріншісі 12 минут, екіншісі 18 минут жұмыс істеді. Екіншісі біріншісіне қарағанда 30 метр артық жүрді. Әр аппарат қанша метр жүрді? Біз балалар, бірінші аппараттың қанша метр жүргенін және екінші аппараттың қанша метр жүргенін табуымыз керек. Ол үшін 18-ден 12-ні азайтамыз, яғни 6 минут. 30-дан бөлеміз 6-ға, 5 метр минутына. Әр аппараттың жылдамдығы. Енді балалар, 12-ні 5-ке көбейтеміз, 60 метр. Ол бірінші аппараттың жылдамдығы. 18-ді көбейтеміз 5-ке, ол 90 екінші аппараттың жүрді. Ендеше жауабы бірінші аппарат 60 метр, екінші аппарат 90 метр жүрген екен балалар. Жарайсыңдар балалар. Енді балалар, есеп түсінікті болса, орнымызда отырып есепті шығарып жазып аламыз. Балалар, оқулығымыздағы 5-ші тапсырманы үйге шығарып келеміз. Ол жерде балалар 99-ға көбейту тәсіліне қара және есептеп орында. 54 көбейтілген 99 тең. Бірінші 54-ті 100-ге көбейтіп аламыз. Сосын азайтамыз 54-ті. 5346. Сол ары қарай балалар 79 көбейтілген 99 болса, 79-ді бірінші 100-ге көбейтіп алып, сосын 79-ді азайтамыз. Есеп түсінікті болса, үйден шығарып келеміз.